Достар, Жарқын Промо 1190 теңгелік тарифтік жоспары өзгеріске ұшырады. Яғни 2022 жылдың шілде айының 14-інен бастап 1190 теңгелік тарифтік жоспары 2290 теңгеге ауысты. Яғни бұрынғыдай 1190 теңге емес, 2290 теңге, яғни 2300 теңге салатын боламыз біз телефонымызға. Және бұл жерде бізге айтып өткен өзгерістер, осы өзгерістер болғанына байланысты сіздің әлеуметтік желілерге шексіздікті, білесіздер, 2002 тарифте, бұл 1190 теңге тарифте әлеуметтік желілерге шексіздік бар еді. Сол шексіздікті келесі жылға дейін өсіреміз дейді. Келесі жылдан бастап оны да өшіруі мүмкін екен. Яғни келесі жылдан бастап мынау біз қолданып жатқан әлеуметтік желілерге YouTube, YouTube Kids, Instagram, Twitter, Facebook барлығы келесі жылдан бастап бұларда платный болуы мүмкін. Яғни сіздің гигабайтыңыздан кетеді. Жиырма 20 гигабайт болса, сол гигабайттан кетеді. Қазір біз интернетке кіретін болсақ, безлимитлердің барлығы бұл гигабайттың есебінен емес, безлимиті болған үшін шексіз отыруға рұқсат берілген. Ал келесі жылдан бастап мүмкін осы бұлардың барлығы өшіріліп, 20 гигабайт осы сіздің гигабайтыңыздың ішінен кететін болады, достар. Бұл ақпарат бізге күні кеше келді, дәл осындай болады деп, өзгеріске ұшырады деп. Келесі айдан бастап телефондарыңызды 2290 теңгеге толтыратын боласыздар. Каналға лайк, подписка басып кетіңіздер. Егер түсінбеген жерлеріңіз болса, комментарийға сұрақ қойсаңыздар болады, достар.